Астана іргесінде әскери қалашық аталып кеткен үркер ықшамауданның тұрғындары күнара жауған жауыннан қорқатын болған. Өткен аптада төпелеген бұршақтың астында қалғалы шұрық тесік болған шатырларынан су сорғалап тұр. Қос қабатты зәулім үйлері сыз тартып әбден береке қашты деген жұрт табиғи құбылыстан болған шығынды енді мемлекет өтеп берсін деп отыр. Құзырлы орындарға да шағымды жазған, бірақ әзірге ешқандай жауап жоқ. Бір апта бұрын жауған бұршақтың зардабымен Елорда іргесіндегі үркер шағын ауданының тұрғындары әлі арпалысып жатыр. Мұнда 200-ден аса үйдің шатыры бүлінген. Оны қалпына келтіру үшін қыруар қаражат қажет екен. Бұл зәулім коттедждар осыдан 13 жыл бұрын Қорғаныс министрлігінің әскерлерге берген қызметтік баспанасы. 300-ге жуық үйдің 250-ін тұрғындар жекешелендіріп алған. Өткен аптадағы бұрын-соңды болмаған жаңбыр соңы бұршаққа ұласып әп-сәтте жұрттың есін шығарса керек. Бұршақтың мөлшері тауық жұмыртқасындай болып, төпелей соққанда терезе шатыры шұрық тесік болып қалған. Түні бойы сол шатырды жамап, анау қолда болған нәрсемен скотч, пена, армированный скотч солармен жабыстырып, тазик бәрін крышаға қойып қойдық та, сонда да өзінде потолықтан ағып кетті. Содан бері үркерден тыныштық кеткен жаңбыр суы төбеден сорғалап үйлер сыз тартыпты. Осы кезде жағдайымызды келіп көрген әкімдіктен бір адам болмады деп жұрттың өкпесі қара қазандай. Апат аяқ астынан келді, халық деген жүгіріп жүр, бәрі жылап жүр, шынына келгенде ақша жоқ. Келіп мына төбен жауап береміз дегендер әкелерінің құнын сұрап жатыр. Әкесінің басын отырма, әкематта, төтенше жағдайларда мысалға. Ен келмейме сонда осындай жағдай болып жатқан кезде. Шатыр ауыстыру үшін 2 миллион теңгедей қажет. Жұрт соны жергілікті билік өтесін деп отыр. Ал әкімдіктегілер басқа пікірде. Жеке мүлік бүлінген жағдайда қожайынның өзі жөндеуі тиіс. Тұрғын үй қатынастары туралы Қазақстан Республикасының заңының талаптарына сәйкес кондоминиум иелері ортақ мүлікті ұстауға арналған шығыстарға қатысуға міндетті. Бүгінгі таңда тұрғындардың бір бөлігі өздерінің жеке үйлерінің шатырларын қалпына келтіруге кірісті. Табиғи сипаттағы төтенше жағдайға жатқызу үшін бұршақтың үлкендігі 20 мм болып, адамдар зардап шегіп немесе қаза тапқан жағдай тіркелуі керек екен. Шығында сол кезде өтеледі. Ал бұл жолы айтыр адам аман. Сондықтан шатырсыз қалғандарға енді төбелерін өздері қымтап алуға тура келеді. Айзат Тұрғынбекқызы, Дәмелі Ізбасарова, КТК Астанадан.